Өлкетану музейлерінің ашылуы балаларға патриоттық тәрбие беріп, отанға деген сүйіспеншілікті қалыптастырады дейді мамандар. Бұл міндет елбасының рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласында да айтылған болатын. Мәселен, нөмірі 26-шы орта мектепте Кеңес одағының батыры Дмитрий Карбышев атындағы музей жұмыс жасайды. Ашылғанына 40 жыл болған, 400-ге жуық экспонат бар. В рамках экскурсионной работы наш музей посещает очень много детей. Бізге студенттер, колледж бен мектеп оқушылары, балабақша тәрбиеленушілер келіп экскурсия жасайды. Олар екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан ақтөбелік майдангерлер туралы өзге де мәліметтермен танысады. Мәселен, биыл туған жер бағдарламасы аясында бірқатар шаралар өткіздік. Негізі мектептерде музей болуы тиіс. Семинарды қалалық жас туристер станциясы ұйымдастырды. Ондағы мамандар бүгінде балалардың танымын арттыру мақсатында экскурсия жұмыстарын түрлі шараларды жиі өткізеді. Жас туристер станциясы үш бағытта жұмыс істейді: өлкетану, экология және туризм бағытында. Бүгінгі шарам сол өлкетану бағытындағы шараға жатады. Жалпы 720 баланы қамтитын контингентіміз бар. Осы үш бағыттағы үйірмеге оқушылар қатысады. Семинар қатысушылары шығармашылық академиясындағы кабинеттерді аралап, олардың жұмысымен танысты. Жұлдыз Алмасқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.